Ал қазір кезек Мехмет, өзіңізде келіңіз. Қалыңыз қалай, амансыз ба? Жақсы бәрі. Көп әңгімеге араласпайсыз, сосын ортасында қосылып түсінген жоқпын дейсіз, бұлар ұрсып отырғанда, керісіп отырғанда. Негізі кішкене пікіріңізді айтып отырсаңыз, бізге де жақсы болушы еді. Жоқ, енді бұлай түсінбедім дегенде, енді түсініп тұрмын, бірақ ол айтқан сөздері, қатты тәрбие сондай жоқ та, соларды түсінбей тұрмын да. Айгермен... Негізі бұлай ойыма бірденге келеді, мысалы, ойымды толық жеткізе алмаймын, енді қазақша онша емес қой. Ойыма бірденге түскенде түркше түседі бірінші. Соны мен аударып, соған сөз табам деген деп. Қиналып қаласыз ба? Енді болады ғой, енді көбінесе түрік тілінде сөйлегеннен кейін сосын барып ойланып қалады. Оны аударып болғанша сіздер басқа тақырыпқа көшіп кетесіздер. Үлгермей жатады жалпы. Енді сіздің үміткеріңіз бар. Айгерім, я қателеспесем, есімі кездестіңіздер ма? Я кездестік. Шақырайық ортаға, білейік, келіңіз. Қалыңыз қалай, ондай амандасуды көрмеп біз. Енді солай. Жоқ, Жапонияда ма, жоқ әлде Корей фильмдерінде ма? Қарайтын ба, қазір жақында. Көрсетіп жібересіз ба, мастер-класс? Қалай амандасу керек еді? Тұрып шығар енді? А, оны көрсету керек пе? Енді көрсетіп жіберсеңізші, білмейміз ғой біз. Аньяса я. Жо, ондай жоқ, отыршы, ондай жоқ. Ана ханым. Иә. Мен Мехметте үміткер бар екен білген жоқ мана ғаным. Сіз болмаған күні келді ма? Молодец, таңдап келгеніңізге. Рахмет. Ренжімеңіз енді, сіз болмай қалдыңыз бірақ, үміткерді қабылдауға тура келді. Осы жерде экспоға үміткер болыңыз келсе, бұл жігіт әлі де жалғыз отыра алмай отыр. Хабарласыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Иә, ал енді өздеріңізге тоқталайық. Айгерім, қалыңыз қалай? Таныстық қалай болып жатыр? Жақсы. Айтып өтіңіздер, қайда бардыңыздар? Бір-екі сөзбен ғана шектелмей, кішкене толыққанды айтып өтсеңізші. Айта бер. Бастаңыздар енді, қайда бардыңыздар, не туралы сөйлестіңіздер? Ресторанға барып отырдық, тамақтанып, әңгіме айтып, бір-біріміз туралы жақынырақ білдік, сұрақ қойдық. Мысалы, не білдіңіз Мехмет туралы? Өмірбайын айтып берді, отбасы жайлы. Мен де, ол да. Мехмет, сіз не білдіңіз Айгерім жайлы? Бұлай болады, енді неміз, бұлай менталитетіміз келісіп тұр. Бұлай көз қарасымыз, сол жақ маған ұнап тұр. Енді бұлай өткенде де кеш келді ғой, кеш шығып біз. Ожы қазір сырласу бөлмесіп, очерет болып атыр ғой ол жақта. Сол біз сырласа алмай, сосын ол сырас кетіп қалды деп, сосын бір күн күттік, енді кеше сол рахаттанып отырамыз ма деп, сағат 7:30-8 мейрамханаға бардық, уже карантинде онда жабылып атыр екен. Ертерек. Иә. Сол үшін былай енді таныстық, былай онша сөйлесе алмадық, бірақ тақырыптар болды былай. Не туралы, мысалы, қыз қысқа кисе қалай болады деген сондай тақырып болды, соны сөйлестік қалай болады деп. Ал болашақ өмір туралы сөйлестіңіздер ма? Сіздің ұстанымдарыңыз бар ғой енді, бір жыл, екі жыл балалы болу, болмау жайлы, көшіп кету. Алдыңғы жылғы эфирде мен, кажется, дұрыс түсінген жоқпын сұрақты, или мені түсінген жоқ па? Азаматтық неке деген сіз қойдыңыз ғой, сол сұрақты. Мен ондайға қарсымын, мен оны былай түсіндім. Тұрмыс құрғаннан кейін бір жыл баласыз өмір сүру деген сияқты. Негізі солай иә, айтқан сөзі. Негізі бұл кісімен де ол мәселені сөйлестік, бірақ мен сіздің сұрағыңызды дұрыс түсінбегенім ба? Азаматтық некеге қарсысыз, бірақ үйленгеннен кейін бір жыл баласыз кішкене жүре тұруға қарсы емессіз. Оған қарсы емеспін. Басқа? Ана ханым былай болады, мен оны да былай қате түсіндіріп жіберем, анда санда. Мысалы, үйленгеннен кейін сыраз кейбір адамлар болады, сыраз үйленеді, үйленгеннен кейін сыраз бала туады, и сосын балам бар дейді де, рахат дейді, ажырасмаймыз, короче, не істейді де, мысалы. Әйелді ұстап қалған сияқты болады. Бала болғаннан кейін ұрсыса да, бірденге болса да, бір жағдайда, олар қойш, баламыз бар, не болайық дейді, бәріне көнетті. Сондай адамлар бар, сыраз бала туады, и өзінің гарантия қылады да, гарантия.
Мен соған қарсымында, сол ажырасқаннан кейін ортада обал болады балаға. Сол қалмау үшін бірінші танып, и мен былай бір қызмен бір жыл үйленіп жүріп, и сосын ажырасып, ұнамаса басқа қызмен солай ойым жоқ қой менің. Просто солай. Осы ой ұнады, ашық жеткізді де. Жақсы, маған айтып жатыр, видеоларыңыз бар екен. Иә, көріп шығайық, сосын әңгімен жалғастырамыз. Әдемі, керемет, Мехметтен ондай өнер шығады деп күтпедім мен негізі көп белсенді емес еді. Бір-бірлеріңізге ұқсайсыздар ма? Жаңа видеодан да қарап қоям. Бір ұқсастық бар секілді, иә? Сіздер қалай байқайсыздар ма? Сонымен кішкене ғана уақыт отырған екенсіздер. Негізі Мехметті осы уақытқа дейін көріп жүрген болсаңыз, бұл жігіт турасынан айтады, ұнаса ұнады, ұнамаса ұнамады деп. Алдында да келген үміткерге бірден айтты, ренжіме сезім ашылмады деп. Ал енді бұл жолы қалай болды екен, Мехмет? Әңгіме жақсы дейсіз, бірақ сезім ғой бізге ең бастысы. Қазір бәрі нормалды. Маған ұнап тұр, Айгерім. Мен айттым ғой, бірінші адам келбетіне мен қасыма жарасатын қыз болып керек. И сосын ішіні білім керек, де мінезіне. Қазір сол сырт беті несі маған ұнайды, соның қазір танысып, мінезіне үйреніп, сөйлесіп. Енді сізге ұнаған екен, Айгерім. Айгерім, сізге Мехмет ұнады ма? Эфирде бөлек, өмірде сөйлескен бөлек шығар. Күткенде ер азамат болды ма? Жоқ әлде бар ма айырмашылық? Ойымдағыдай болды, даже лучше десе болады. О, керемет. Таныстарыңыз, туғандарыңыз не айтып жатыр? Ата-анаңыз, достарыңыз, құрбыларыңыз көрген шығар эфирді? Иә, көрді, сұрады, кезіп болғаннан кейін де сұрады. Айттым ұнағанын бәрін. Просто ол кісілердің мазалағаны сұрақты сен дұрыс түсінбедің ба или саған дұрыс қойған жоқ па деп азаматтық неке туралы. Енді ондайға қарсымын, олар айтады да соны айтып жеткіз деп. Мехмет туралы бәрі жақсы ойда сұрады. Оларды просто мазалаған сұрақ Турциядан келгеннен кейін түрік па деп. Көбісі сөйтіп ойлайды негізі. Сөйтіп ойлайды, сосын айттым жоқ қазақ, әкесі де шешесі де қазақ деп. Енді сол жақта біраз жылдар тұрғаннан кейін кішкене тілі басқа болып кеткен ғой. Енді достарыңыз жақсы пікірде екен, бір-бірлеріңізге ұнап жатсыздар. Біздің көрермен не деп айтып жатыр сіздер туралы? Қандай пікір жазып жатыр екен? Оқып шығайық. Айгерім красавица, хорошая и талантливая девушка деп жазып Тахнура. Мехмет, ведите себя достойно. Тебе уже 34 года. Или неохота расстаться с холостяцкой жизнью, тогда не морочь голову девушкам. Қазір аудар перем. Мехмет, жақсы қыз келіп тұр, жүрегін жаулап ал дейді. Осы Мехмет жай жүрген сияқты. Үйленетін адамға құсамайды. Өз ойым білмеймін, солай көрінеді. Мехмет – воспитанный парень. Молчаливость и сдержанность – редкое качество. Улыбается и не дает грубый ответ. Девочка, которая пришла – красотка. Знает, что хочет. Пришла к Мехмету, значит, хочет создать спокойную жизнь. Увидела это в Мехмете. Умная, молодец. Мадина и Диана, изменитесь. Вот пример. Мадонна стала умной, малоговорящей. Молодец, Мадонна. Жаңа енді. Болды ма осымен? Жаңа енді орысша жазып жатыр ғой, сіздің жасыңыз 34-ке келді, нақты үйленетін ойыңыз бар болса қадам жасаңыз, жүре бермеңіз деген сияқты ой пікір жазып жатыр. Көбісі сіз сөйлемегенге бір жай ғана отыр деп ойлап қалуы мүмкін. Жалпы бір-бірлеріңізге жақсы жарасастар деген ой пікір жазып жатыр. Айтпақшы жаңа талантливай деп жатыр ғой, енді негізі маған да көптеген пікірлер келіп түседі. Және сіз туралы маған бір-екі оқырманым жазып жіберіпті. Алдында өнерге жақынмын деп бір сөзінде айтыпты Айгерім. Соған бір нақты айтатын болсақ, бір оқырманым жазып жіберіпті. Сізді жаңағы тойларда би билейді деп шығыс билерін. Рас па? Болған. А,
Сол туралы айтып өтсеңіз, маған енді жазылған пікір бойынша сұрап жатыр. Мен негізі нақты білмеймін. Мен бимен айналыстым деп айтып едім, 16 жасыма дейін. Бізде ансамбль болды, НЖУ деген. Мен сол жақта қатысқам. Тойға шығып билейтінбіз, концерттерге шығатынбыз, выступленияларға. Қазір айна білмеймін. Жоқ, енді ол жаман деп жатқан жоқпыз жалпы. Көрермендер сізді танып жатқан ғой. Әйгерім деген жақсы қыз, өнерлі деп айтып жатқан ғой. Ондай қарсылығымыз жоқ. Алдында да осы Абоның қазір жұбы бар ғой, Мехмет, өзіңіз білесіз. Тым жақсы дауысы бар, тойға шығуға қарсымын дейді да, енді өнер көрсетуіне. Егер де мысалы әңгімелеріңіз жарасатын болса, тағы да сол бишілікпен айналсам, маған ұнайт десе әйгерім, сіз қалай қарайсыз? Әрине, көмектесем, оған өзі таласа, енді ойында қандай не істеуге сондай несі болса, мен де соған подешкі берем, қасына болам. Енді бей дегенді білесіз қо, мұң бұралып белеген кезде жігіттердің көзі түседі, қандай өз әп әдемі қыз, дене бітімі әдемі, енді ер азаматтың көзі түспейді мүс түсет, қызған байсыз ба, қызған шағымесіз ба? Жоқ, енді ол сенімді болсақ бір-бірімізге, ол маң сенсем, мен оған сенсем, үштенге болмайды. Ал, басқа қатысушылар бүгін, кенже, кереметтей бір екінші сұрағым бар деп едіңіз ғой. Омар, сөйлемегендер бар ғой, қатысушылар кімдер бар? Мен Мехмет кезірі қойым кеп отыр. Жалпы, мысалға делік, екеуін сұртынан қарасаң, Анна ханым екеуі кереметтей жарасымды жұп шығатын сияқты, менің ойымша жарасып тұр екеуі бір-біріне. Біздің көрермендер де солай ойлайды екен. Егер де Құдай қаласа, барлығы жақсы болып кетті, бір-біріне жарасып жатсаңдар, үйленуге уже қадам жасап, күнін белгілеп, солай енді Мехмет сол кезде бір күн қалған кезде қызының басында 5 кредиті бар болып шығады. Сен ол кезде қандай жағдайды қолданасың, үйленіп сол кредитті бірге жабуға тұрсасың ба, әлде ол жерден таныстық қырөзі болды, менің болашақ жұбым емес, яғни болашақ жарым емес деп тоқтатасың ба? Иә, Венера, нан тартып алып жатсыз ғой енді. Ситуациялық сұрақ қойып. Иә, кенжен сұрауын түсіндіңіз ғой, иә? Үйленуге бір күн қалғанда қыздың 5 жаңа несиесі бар, төленбеген. Соны не істейсіз дейді? Үйлене бересіз ба, әлде қалай? Өтейсіз ба өзіңіз? Өзі төлеу керек па? Жоқ, үйленеміз. И сосын өзі төлейін десе, өзі төлейді. Бірақ маған айтса, көмектесем бола ма десе, көмектесем. Қарсы емессіз, е? Күнеге күлістер енді. Алдында пәтерге байланысты жаңаға 5 несе, 5 пәтері бар шығар. Өзінің атына қалғысы келеді шығар, қалдырғысы келеді шығар. Ал енді қаншайымы ситуациялық сұрақтардың Венера кезегі өзіңізде? Рахмет, Анна ханым. Мен мына жерде бір сұрақ қойғым келіп отырды. Жалпы жаңа алдында бір тақырып қозғалды да, мотивация деген тақырып. Мен түсінемін мотивация деген дүниені, бірақ мотивацияны кішкене ер азаматқа демеушілік беру керек деп ойлаймын. Несколько мотивация. Мехмет, өзіңіз қалай ойлайсыз? Сізге күнделікті әйеліңіз сонда бір жақсы сөздермен жұмысқа жіберіп тұру керек па? Мехмет, сен күштісің, сен кереметсің, сен бүгін көп ақша тауып келесің, молодец. Жоқ әлде сіздің бойыңызда өзіңіздің бір жігерлікпен өмірге деген құштарлық, болашақ жанұямды асыраймын, жаңа деңгейге көтерем деген сондай мақсатпен асында ұйқыңыздан тұрасыз ба? Жоқ әлде үйде жатып күтейік енді әйелім қандай сөз, қандай кеңес айтатын? Просто көптеген мәселе көтеріледі, менің әйелім маған дұрыс мотивация бермейді, мен әйелім мен қолдамайды дегенде. Қолдамауға мен қарсы емеспін, бірақ ер азаматтың бойында жанұясын асырауға ішінде болу керек деп ойлаймын да, сол бір сезім. Жанұямды асырайым, балашығамды көтерем, жақсы білім берем, жақсы үй соғам, ағаш салам дейтінде. Сіздің бойыңызда қалай? Сізге сондай бір демеушілік беріп тұр керек па? Жоқ әлде сіз сондай оймен өзіңіз тұрасыз ба азында? Және жалақы туралы сұрайтын болсам, оның точно бағасын сұрап атқан жоқпын. Жалпы табыс көзіңіз қазіргі деңгейде семьяға асырауға жете ма қазіргі өзіңіздің сәтіңізде? Қалай ойлайсыз? Короче, бұлай ойлайым мен. Қоя салыңыздар енді, айтып жатыр ғой алдында кішкен қиындау қазақша сөйлеген деп. Енді әйел үйде отырып, мотивация беріп, былай күнде олай істеуге болады, бірақ менің ойымша әйелім де жұмыс істеу керек та. Мен істеп жатырмын, тек қана мен емес. Әйел де маған подешке бергенде, ол да бір мамандығы, профессиясы болу керек. Ол ақша қарап, үйде жатып жүрсе, ол әйел өзіне сенімі болмайды. Ақша менде ғой бәрі нәрсе. Иә.
мен ақша табам, бірденге болғанда оған ақша берем, со бала сияқты болады ол. Сол үшін әйелді мықты болу керек та, оны да жұмыс істеп, екеуміз бірге қарашы, көтерілу керек. Дұрыс, иә. Ал енді отбасына асырай алатындай қазір жағдайыңыз бар ма деп Венера сұрады, қанша табасыз? Алдында енді жұмысыңыз туралы айтқан болатынсыз, дегенмен жобадан шығып кететін болып, үйленіп кететін болсаңыз, қазір бар ма қаражат? Ойлана тұрыңыз енді қазір. Қазір әйгерімге әсер ете ме екен, ол сіздің жауабыңыз. Ақшам жоқ десе әйгерім қашып кетпесін. Таныстық жалғаса ма жоқ па, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Боламыз. Егерде бір болайын жобасы, біз жалғастырамыз. Ортада Мехмет пен әйгерім екеу кездесуге барған, бірақ уақыт аздау болып қалды дейді. Енді қазір карантин жағдайында кішкене енді отыратын жерлер, мейрамханалар онға дейін жұмыс істейді. Сонда не істейміз? Кездесе аламыз ба тағы да? Әйгеріммен кездесе алмаймыз ба? Таныстық қалай болар екен? Жалғасады. Жалғасады? Өте қуаныштымыз.